Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы жаңақтар легмен таныстыратын Маншук Мақсұт қозы. Бұлтты технологиялар бірнеше жыл бұрын мұндай ұғым Қазақстан үшін мүлдем жат еді. Енді міне 2 жылдың ішінде бұлтты технологияларды жұмыс барысына енгізіп, шығындарын қысқартып жатқан компаниялар қарасы көбейді. Ал енді әлемдік нарыққа келер болсақ, мұнда жағдай мүлдем басқа. Өткен жылы клауд қызметкерлерінің жаһандық нарығы 62 миллиард долларға дейін өскен. Алдағы 3 жылда нарық тағы да 26%-ға өсіп, 125 миллиардты құрайды деп күтіліп отыр. Шетелдік сарапшылардың айтуынша, бүгінгі күні орта және шағын бизнес үшін бұлтты технологиялар нарығы 24 миллиард долларды құрап отыр. Мамандардың санағына сәйкес, бұл көрсеткіші 2017 жылы тағы 17%-ға өсуі тиіс. Бұлтты технологияларды қолданбай, мысалы, құжаттар арқылы бағдарлама ларды қолданғанда шамамен 3,5 миллиондай шығын болады. Ал енді егер дәл сондай істерді, сондай бағдарламаларды бұлттық технологиялар арқылы қосқанда шамамен ол 1,5 миллионға дейін түседі. Сонда үнемдегенде 2 миллиондай үнемділік болады. Арғарай компанияға ыңғайлы. Себебі әр жыл сайын кез келген бағдарламаны жаңартыру керек. Бірдеме жаңа бағдарлама шығады, оны қайттан қосу керек. Қайттан сол шығындарға бәрі тіреледі. Қазақстан Қытай банктерінен 1,5 миллиард доллар сомасында қарыз алды. Атап айтқанда, Аспанасты елінің экспорттық-импорттық банкі Қазақстан Даму банкіне Шымкент мұнай өндеу зауытын жаңғырту және қайта жаңарту үшін 1 миллиард доллар қарыз берді. Несие Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекет ретінде жеңілдікпен беріледі. Ал қалған 500 миллион долларды Қытайдың мемлекеттік даму банкі Шанхай ынтымақтастық ұйымының банкаралық бірлестігі аясында бөліп отыр. Бұл қаражат Қазақстан экономикасының шикізаттық емес секторы жобаларын қаржыландыруға бағытталмақ. Елімізде ең тиімді жұмыс жасайтын ұлттық компаниялар анықталды. Рейтинг KZ зерттеу агенттігінің қорытындысы бойынша Қазмұнайгаз өткен жылғы көшбасшы Кигок компаниясын басып озып, бірінші орынға тұрақтады. Екінші орынды Кигок қанағат тұтты, ал Қазақтелеком үшінші орынға тұрақтады. Компанияның үздік үштікке енуі оның болашаққа құрған жоспарымен тығыз байланысты. 2014 жылы ұлттық оператор өрлеу жаңғырту жобасын жүзеге асырып, нарықтағы өзінің көшбасшылық позициясын бекіте түспек. Тау-кен самұрық компаниясы да биыл нәтижелі жұмыс көрсетті. Үздік бестікті өткен жылғы рейтингтің аутсайдері Қазақстан темір жолы тұйықтады. Қазатом өнеркәсіп пен біріккен химиялық компаниялары үздіктер бестігінен шығып қалды. Ал Қазақстан инжиниринг, Қазақстан ғарыш сапары, Эйр Астана, СК фармация тиімді компаниялар тізімінің соңында қалып отыр. Және бір күн ішінде валюталар мен алтын мұнайдың котировкалары қалай өзгерді? Форекс Клаб сарапшыларының хабарлауынша, дүйсенбіде еуро мен доллар жұбы түзетулер аясында аздап нығайды. Котировкалардың ең жоғарғы көрсеткіші 1:3735-ке жетті. Алтын унциясы 1305 доллар 21 центке дейін барып, сауда жабылар тұста 1292 доллар 73 центке құлдырады. Осылайша өсім небәрі 0,15%-ді құрады. Brent маркалы мұнайдың котировкалары Ресей мен Украина арасындағы қарым қатынастың өзгеруі мүмкіндігіне байланысты төмендеп, баррелі 109,134 долларды маңайлады. Активтің шығыны 0,43%-ді құрады. 20 мамырдағы болжамдар келсек, бүгін маңызды макроэкономикалық есептер жарияланбайды. Сондықтан котировкалардың айтарлықтай өзгеруіне еш себеп жоқ. Осы ретте еуро мен доллар жұбы 1:3760 деңгейін маңайлайды. Кешегі Ресейдің мәлімдемесінен кейін геосаяси жағдай біртіндеп қалыпқа түсе бастады. Сондықтан бүгін алтын қысым көруі ғажап емес. Бағалы металдың унциясы 1287 долларға дейін құлдырауы мүмкін. Brent маркалы мұнайдың да жағдайы мәз емес. Украинадағы шиеленіскен жағдай шешілер тұста, ақыштағы қорлардың толыға түсуі туралы ақпараттар бағаны арзандатып, баррель құнын 108,130 долларға дейін жеткізуі мүмкін. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24KZ сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.